Қыс пен көктем дегенде күзің келер. Ал енді мектеп атты әлемнен үзінділер. Жүректегі қуаныш, не қайғы тарқамастан, бар әңгіме бастау алар парталастан. Қайда кетті сол кездер, тақтаға шығам деп тырмысып жанталасқан. Бантиктер қайда, әр күн сайын байланған, тартулы шаш бұрымына сайланған. Қайда кетті сол кездер, қыздардан қашып кабинетті айналған. 11 жылда танысыппын, достасыппын, сезіндім тіпті сезімін қосқа шықтың. Езу тартып, еркелеп жүргенімде, мектеп атты әлеммен қоштасыппын. Мектептегі алтындай менің өмірім, өте шықты тырналардай алып шыққан. Әр кезде енді менің көңілім жабығып қалар, қайта оралмас сағыныштан. Маған пайда берсін, тіпті бермесін, сағынам енді мектептің тіпті пердесін. Бәрі білер, қызықты сәттер өткінші, бәрі білер, уақыттың қайтып келмесін. Мұғалімдер, оқушысын өз баласынан кем көрмейтін, бала десе еш нәрсені теңгермейтін. Айтшы, мектептен кейін болар саған 11 жыл білім нәрін бергендей кім? Өскелең ұрпаққа санасында теңдеуі бар, түлек ретінде айтар менің үндеуім бар. Жүрмеңдер, танау көтеріп кісілікпен, сыйласыңдар әр пендемен кішілікпен. Саналы қалыптассын санамызда, мамандықпен жар таңдау түсінікпен. Армысыздар, аяулы ұстаздар. Абай Құнанбайұлы атамыз айтқандай, ісемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапты. Бар қалан демекші, әрбір адам өмірден өз орнын табу керек. Тардай болып кіріп, таудай болып шыққан асыл мектебімізді қимай-қимай қоштасу сезімден кете барамыз. Ұстаздық жолын таңдай отыра, мен де болашақта жас өреңдерге білім нәрімен сусындатуға әзірмін. Ұстазым, көтердім мойнына ерден жүгін, талмастан, шаршамастан бердім бүгін. Алғысымды іштегі ақтаруға, ақын болып алдына келдім бүгін. Ұстазым, әрдайым сабырлы да салмақтысың, жүйдің ойға мінездің бар жақсысың. Сұрасың мейлі адам, мейлі қалам, сіздерденім адамның ардақтысы. Дей келе, осы мектеп қабырғасында 2011 жылдан бастап 2022 жылға дейінгі білім алған түлектеріміздің бірі ретінде барша ұстаздарға алғысымыз шексіз. 11 жыл бойы тәрбие мен білім нәрін бойына құйып, ұстаздарына анасындай еркелеп, балалық шағын алаңсыз өткізген күндерімізді жарқын естелік ретінде қабылдаймыз. Сондықтан да қоштасудың қиындығы.